Мен бір күні мынадай жағдай болып, ұйықтап жатсам, досымның телефоны вибрация. Бір сағаттай вибрация ойнады. Сосын қарасам, мама деп тұрды. Мамаң звондап жатыр дегім. Басты да ары қарай ұйықтады. А ол маған қатты тиеді, өйткені мен ешқашан ондай звонок көрмеген адам. Сөйтіп қатты көңіл күйім түсіп кетті. Сосын жаңа бауырым айтып отырмын ғой енді. Біреуде бар, біреуде жоқ. Біреу қадырын біледі, біреу қадырын білмейді деген сияқты. Баяғыда элементарно мектепке балалар папа-мамасымен торт алып келеді, мынадай кішкентай стаканчиктерге бәрімізге сок құйып береді. Сол кезде мен туған күнім қуанатын едім. Мен тамызда туылғам, ол уақытта сабақ жоқ. Білмеймін, мен енді балалықпен қуанатын едім, өйткені қыркүйекте туылсам, кешпесем маған кім келеді деп, өйткені қызығып қараймын. Бірақ арасында өстіп тығылып көңіл босатып аламын. Маңдайымнан сипаған жылы киіп жүр балаң.